Айтпақшы, кеше түс көрдім. Түсімде қызық іс көрдім, сіздерге соны жыр етем. Қап-қараңғы жан жағым, қасымда жоқ қорғаным, сахарадамын мен жалғыз, айналам толы құм екен. Қашып келем әйтеуір, біреуден шошып дір етем. Жалт қарасам артыма қос динозавр жүр екен. Біреуі сәл кішкентай, ал біреуі ірі екен. Сараны тарпа бас салдық, қараған көзі сұм екен. Осыдан шошып оянсам, әйтеуір қойшы тірі екем. Айтысқа келсем алаңсыз, Жандарбек маған жұп екен. Зәремді сонша ұшырдым, түсімді енді түсіндім. Үлкен динозавр Айтақын, кішісі мына ұл екен. Құдіретін қара Құдайдың, кешегі түсім шын екен. Түсімде де осылар, өңімде де осылар. Қос алпауытпен алысқан менің де жаным ой сір екен. Ақын дем арман асқақ мұраты бай, оңынан күн солынан туатын ай. Келе салып ұйқысын айтып отыр Семейдің селкілдеген бір ақын ай. Сенсіз де депутаттар жетіп жатыр парламентте ұйқыны ұратын ай. Сол тізімге жеңгем де қосылыпты, жан десем ұлт қайғысын ұғатын ай. Әйтеуір Астанаға келгендерді шетінен ұйқы басып тұратын ай. Бұл жеңгем жағын сауып өлең сығар, жұлқынып жерді тепсе еден сынар. Ұйқы сұрап отырсың түсіңді айтып, әйтеуір не шықса да сенен шығар. Қаңғалақтап отырсың қате жорып, деуші едім ақыл ойы кемел шығар. Сол түсіңді мен жорып берейінші, бұл да бір түсінгенге өнер шығар. Сахара деп отқаның қайын жұртың, қазан ошақ тірлігін сенен сұрар. Айтыс қуып үйіңе бір бармайсың, бойыңды желіктірген өлең шығар. Қос бірдей динозавр қуып жүрсе, ол сенің күйеуің мен енең шығар. Түсіне кіріп тұрып қорқытпасақ, өңінде ұстатпайды деген шығар. Ай. Хау айналайын жеңеше, айналайын жеңеше, келдің де маған күш бердің, өзіңнің қылған айлаңды өзіңе кері істермін. Сенің көргенің түк емес, мен де кеше түс көрдім, түсімде қызық іс көрдім. Хау құлақ салып тыңдасаң, сол түсті енді жыр етем. Жүрген жерім ерекше, құзар биік шың екен. Әсем менен Балғынбек, Мұхтар менен Мейірбек, сол төртеуімен жүр екем. Бесеуімізге бес жақтан бес алтын сандық тұр екен. Балғынбек ашса сандығын, алтынмен толған пұл екен. Мейірбек ашса сандығын, гауһар тастары ірі екен. Мұхтар ашса сандығын, әшекейлі жүк екен. Әсем ашса сандығын, іші толған гүл екен. Мен байғұс ашсам сандықты, қолын ұстаған домбыра, бір ысылдаған кобра, мен шаққалы тұр екен. Құдіретін қара Құдайдың кешегі түсім шын екен. Конвертті бүгін ашып ем, желпілдеген жеңешем Жандарбекке жұп екен. Өңімде де түсімде кобра менен айқасқан менің де жаным сір екен. Ай. Зырылдай бермей қыртынбай тоқтай тұрсаңшы шамалы. Қос динозаврды айтып ем, күйеуің мен енең шығар деп қарадай бәле жабады. Олай дейтұғын жөнің жоқ, қанатымыздан қақпайтын қайын жұртымыз саналы. Мен жорып берсем түсіңді, былай болады жауабы. Түсіңді көрсең Жыланды өңіңде көрдің, саранны. Мол байлықтың белгісі бес сандығыңыз жаңағы. Жақында қызды болып ең, бұйыртып Құдай баланы. Жеңгең кірсе түсіңе, үйдегі менің келінім егізді де табады, сегізді де табады. 2013 бұйырса, қайыныма құтты болады. Жылан кірсе түсіңе, береке кіріп ісіңе, жылан жылы басыңа батпандай бақыт ой қонады.